халықаралық эпизоотия бюросының сарапшылары Қазақстанның ветеринарлық қызметіне бағалау жүргізіп жатыр. Мамандар Алматы өңірлік малдәрігерлік зертханасының жұмысымен танысты. Ал 9 сәуірден бастап Астана, Жамбыл, оңтүстік Қазақстан облыстарын аралаған олар елдегі ветеринария саласына оң бағасын берді. Алдыңғы бағалау миссиясы 2011 жылы өткен сарапшылар содан бері біршама іргелі істердің атқарылғанын айтты. Мәселен, аудандық ветеринарлық станциялар мен пункттер құрылып жануарларды сәйкестендіру бойынша деректер базасы жаңартылған. Ал Қазақстанның 5 өңірі былтыр халықаралық эпизоотия бюросының мүше 85 елдің ішінде ауысылдан таза аймақ мәртебесін алды. Мұның барлығы жүйелі жүргізілген жұмыстың нәтижесі, дейді шетелдік сарапшылар. Бізде соңғы миссия 2011 жылы болған. Осындағы берілген ұсыныстардың барлығына мақсатты шаралар жүргізілген. Жеке ветеринарлық комитет, бақылау және қадағалау комитеті құрылған. Және жергілікті атқару органдарында ветеринарлық бөлімшелер ашылды. Республика көлемінде бүгін 200-ден астам ветеринарлық станция, 2341 ауыл округінде ветеринарлық пункттер қызмет атқаруда. Және олардың барлығында бүгінгі күні 20 мыңнан астам малдәрігер қызмет атқарады.